Бүгін облыстық мәслихаттың кезекті 25-ші сессиясы өтті. Онда негізінен 2018 жылға арналған өңір бюджетінің орындалуы сараланды. Сондай-ақ жалақыны өсіру, аз қамтылған отбасыларда баспанамен қамту сынды әлеуметтік саясаттың тармақтары талқыланды. Былтыр облыс бюджеті 133,19 миллиард теңге болып нақтыланса, ондағы таза кіріс көлемі 40,15 миллиард теңгені құрайды. Бұл негізінен салықтық түсімдер мен әкімшілік айыппұлдардан өндірілген қаржы. Ал жыл соңына қарай өңір қазынасының игерілу көрсеткіші 99,18% көрсеткен. Қомақты соманың дені әлеуметтік саланы жандандыру мен тұрғын үй шаруашылығы, көлік логистика әлеуетін жетілдіруге бағытталған. Нәтижесінде барлығы 213 іс-шара бюджет есебінен жүзеге асырылды, дейді спикер. Мәселен, бір ғана білім беру саласына жұмсалған қаражат жалпы шығынның 12,17% құрайды. Жалпы білім беруге 1,1 миллиард теңге бағытталды. Және кенжолақты интернетке 381 мектеп қосылды. Техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарында мамандарды даярлауға 5,4 миллиард теңге бағытталып, жалпы 9000-нан астам оқушы оқытылды. 2018 жылы 3 мектеп құрылысы аяқталды. Деркул кентінде, Байтерек ауданы Дариян ауылында, Орал қаласындағы Сарытау шағын ауданында. Ал денсаулық сақтау саласын түлетуге былтыр 3,16 миллиард теңге қаржы жұмсалған. Оған 92 бірлік медициналық жабдық, 15 автокөлік сатып алынып, 21 ғимаратқа күрделі жөндеу жүргізілді. Ауыл аймақтарға көгілдір отын тарту жұмыстарын үдетуге де мүмкіндік туды. Бұл мақсатқа бөлінген 1,18 миллиард теңгеге 314 ауылды қамтыған 270 шақырымнан асатын желінің құрылысы жүргізілді. Бұдан бөлек 125 ауылға сапалы ауыз су жеткізілді. Қоғамның әлжуаз топтарына қолдау көрсету де елбасы жүктеген басты басымдықтардың бірі. Әлеуметтік қорғау және әлеуметтік қамтамасыз ету саласындағы шығыстар 4,4 миллиард теңгені құрады. Мемлекеттік атаулы көмекке 519,6 миллион теңге бағытталып, 16,815 адам қамтамасыз етілді. Мүмкіндігі шектеулі азаматтарды әлеуметтік қолдау шараларына 446 миллион теңге бағытталды. Сессияда облыстық тексеру комиссиясының төрағасы Әлібек Қадырбеков сөз сөйлеп, қаржылық саясаттың тиімді іске асырылуы қадағаланатынын жеткізді. Облыстағы өзекті мәселелердің бірі жол жағдайы. Былтыр жалпы ұзындығы 1700 шақырымнан асатын жол жөндеуден өтті. Экономиканың драйвері ауыл шаруашылығын өркендетуге ерекше екпін беріліп отыр. Осы орайда ауылдық жерде іс бастағысы келетіндерге бір ғана нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы шеңберінде 4 миллиард теңге көлемінде несие берілген. Ауыл шаруашылығына 1,13 өсіммен 7,5 миллиард теңгеден астам инвестиция бағытталды. 1,4 есе өсіммен 3000 тоннадан астам ет және ет өнімдері экспортталды. Шағын және орта кәсіпкерлікте жұмыс істейтін субъектілер саны 8%-ға артты. Елбасы тапсырмасына сай 1 маусымнан бастап бірқатар бюджеттік сала қызметкерінің жалақысы өспек. Ол үшін ел қазынасынан облысқа 6,18 миллиард теңге қаржы бөлінді. Көпбалалы отбасыларға көмек қолын созып, баспанамен қамту шаралары жалғасады. Сондай-ақ бірқатар елді мекен алғашқылардың бірі болып ауыл ел бесігі жобасының жемісін көреді. Бұл туралы алдағы 3 жылға арналған облыстық бюджет шешіміне өзгертулер енгізу кезінде мәлім болды. Чапаев ауылында 5 нысан, ол жарықтандыру құрылысы, нөмір 1 орта мектебінің күрделі жөндеу, балалар жасөспірімдік спорт мектебінің ғимаратын күрделі жөндеу, тәуелсіздік, Шөрекин, Мендалиев, Қазақстан атты көшелеріндегі кентішілік жолдарын күрделі жөндеу болып табылады. Тасқала ауданының Тасқала ауылында 2 нысан, ол Тасқала ауданының білім беру бөлімі жалпы орта білім беретін Сатпаев атындағы мектеп коммуналдық мемлекеттік мекемесінің ғимаратын күрделі жөндеу. Тасқала аудандық білім бөлімінің Садық Жақсығұлов атындағы жалпы орта білім беретін мектебі коммуналдық мемлекет мекемесінің ғимаратын күрделі жөндеу. Жоба шеңберінде Теректі ауданының Федоровка ауылында да жолдар жөнделмек. Жалпы әлеуметтік саланы дамытуға 5,16 миллиард теңге бағытталып отыр. Биыл республикалық бюджет есебінен Ақжайық, Қасталов, Теректі, Тасқала, Бәйтерек, Шыңғырлы аудандарының 9 елді мекені сумен, Қасталов ауданының 9 ауылын газбен жабдықтау жалғасады. Сондай-ақ 4 аудан мен облыс орталығындағы жолдарды ретке келтіру үшін қосымша 3,15 миллиард теңге қаржы бөлінді. Продолжение капитального ремонта автодороги Бөрлі-Ақсай-Жымпиты. Бөрлі-Ақсай-Жымпиты бағытындағы тас жолдың 149-ші мен 159-ші шақырымы, Чапай-Жаңақала-Сайхын бағытындағы жолдың 113-ші, 130-ші шақырымын жөндеу, үлкен шаған переметный автожолының 32-ші, 42-ші шақырымы переметный Федоровкада ауылішілік жолдар жөнделеді. Облыс орталығында Жүнісов, Жамбыл, Елизаров, Аманжолов, Самарская, 8 март көшелерін жөндеу басталады. Осылайша облыстың 2019 жылға арналған бюджеті 173,13 миллиард теңгені құрады. Әр спикерді мұқият тыңдаған халық қалаулары өз ұсыныстарын ортаға салды.
Газ саласының монополисі заңды белден баса отырып, ауылдық елді мекендерді газдандырумен айналысатын мердігерлердің жұмысын тоқтатты. Аталған мекеменің міндеті газды уақытылы беріп, сол үшін ақша алу. Басқа мәселелер толықтай газ техникалық инспекциясының құзырында. Мы внутри каждого аппарата. Әкімшілік аппарат ішінде осы түйткілдермен айналысатын бөлім жасақтаймыз. Тұрғын үй шаруашылығынан бөлек мәселеден хабардармыз. Халық талап тілегін айтып келіп жатыр. Оның үстіне біздің өңір газдандыру бойынша алдыңғы орында. Дейтұрғанмен қауіпсіздік шараларын да ұмытпағанымыз жөн. Жиында сондай-ақ жерүсті көздеріндегі су ресурстарын пайдаланған үшін төлемақы көлемін бекіту, Бөрлі ауданының әкімшілік аумақтық құрылымына өзгертулер енгізу, кейбір елді мекендердегі білім беру ұйымдарын қайта атау туралы мәселелер айтылып, нақты шешімдер қабылданды. Назерке Тоғжан, Рустем Ишанов, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы.